Саламатсыздар ма, курсанттар және білім алушылар. Мен криминалистика кафедрасының оқытушысы, полиция капитаны Карл Тоты Мирлан қызы. Бүгін біз трассология пәні бойынша дәріс қарастырамыз. Тақырыптың атауы – бұзу құралдары мен құрал сайман іздерін зерттеу. Дәріс жоспары бойынша екі сұрақ қарастырамыз. Бұзу құралдары мен құрал сайман дәрістерін зерттеудің маңызы. Екінші сұрақ – бұзу құралдарының жалпы мінездемесі мен кедергіге әсері. Трассологиялық зерттеулерде бұзу деп белгілі бір құрылғыларды, құралдарды немесе жабдықтарды пайдалануды көздейтін кез келген кедергіні қылмыстық жолмен еңсеру деп аталады. Қылмыскерлер бұзу құралы ретінде келесі заттарды пайдаланады. Әртүрлі қолға түскен заттарды, қол жұмыс құралдары, оның ішінде соққы интеректі, рычажный, ағаш ұсталық құралдары, автокөлікті құралдар және тағы да басқалары. Өндірісті құрал және құрылғылар, оның ішінде пневма инструмент, құрылыс құралдары және тағы да басқалар жатқызуға болады. Келесі химиялық қосылыстар, қышқылдар, сілтілерді айтуға болады. Жарылғыш заттар мен жарылғыш құрылғылар. Құрал саймандардың іздері қандай жерлерде табылуы мүмкін деген сұрақ пайда болады. Олар бізде есіктерде, есіктердің жақтауларындағы, панельдердегі, есіктердің басқа бөліктеріндегі басылған іздер болуы мүмкін, бұрынғыланған немесе кесу іздері, терезелерде, жаншылған және жақтауда, сылақтағы сырғу іздері, шегелерде және шыныдағы қалған кесу іздері. Сонымен қатар қабырғаларда, төбелі жабындарда және едендерде, яғни бұл жерде бұзу қарулардың барлық түрі кездеседі. Сонымен қатар есік ысырмаларында, жапсырмаларда, құлптардың корпусында, доғасында жаншылған іздер мен сырғу іздерінде, металл жәшіктерде және сейфтерде, шкафтарда, тумбочкаларда, серванттарда және де тағы да басқа заттарда қалдырылуы мүмкін. Мақсатына қарай құрал саймандар, жабдықтар немесе бұйымдар келесідей жіктеледі. Сындыру құралының жіктемесі бойынша үш топқа бөлінеді. Жалпы техникалық мақсаттағы құрал саймандар, оның ішіне балға, бұрауыш, қашау және тағы да басқалар жатады. Сындыруға арналған арнайы мақсаттағы қару және құрал саймандар, оның ішіне фомка, балерина, гусиная лапа жатады. Оқиға орнынан табылған кездейсоқ заттар, оның ішінде тас, трубалар, арматуралы шыбықтарды айтып кетсек болады. Суретте жалпы техникалық мақсаттағы құрал саймандар көрсетілген, оның ішінде көріп тұрғандай балға, бұрауыш, қашау, дрель, балта. Суретте сындыруға арналған арнайы мақсаттағы қару немесе құрал сайман көрсетілген. Бұның ішінде фомка, гусиная лапа, балерина бейнеленген. Келесі кезекте кездейсоқ заттарға тоқталып кетсек. Бұл жерде суретте көрсетілгендей тастар, темір кесінділері, металл шыбықтар жатқызуға болады. Сындыру құралдары ізінің жіктемесі. Іздердің пайда болу механизмі бойынша бізде қысым іздері, сырғанау іздері, таңба түріндегі іздер, кесіп өткен іздер, кесу, шабу іздері, бұрғылау іздері, аралау іздері, термиялық аралау іздері қалдырылады. Бұзу құралдары мен құрал саймандардың іздерінің қалыптасу механизміне сәйкес бізде динамикалық және статикалық болып бөлінеді. Динамикалық іздер із қабылдайтын және із қалдырушы объектілердің немесе олардың біреуінің қозғалыссыз жағдайында пайда болады. Бұл жерде суретте динамикалық іздердің қалдырылу мақсаты бойынша көрсетілген. Бұзу құралдарының динамикалық іздеріне біз сырғанау, еркін кесу және шабу,
тістеп кесу және кесу, бұрғылау, аралауды жатқызамыз. Бұл суретте динамикалық іздердің пайда болуы, яғни сырғанауы көрсетілген. Бірінші А суретінде сызықтық жанасу кезінде сырғанау ізінің пайда болуы. Б суретінде жазықтық жанасу кезінде пайда болатыны туралы көрсетілген. Динамикалық іздерді қалыптастыру кезінде құрал сайманның жай күйін сипаттайтын бізде бұрыштар болады. Олар фронтальды және қарсы бұрыштар. Ал бұл жерде суретте көрсетіндей бұзу құралдарының сай немесе саймандардың бізде құрылысы көрсетілген. Жұмыс қыры, фронтальды бұрышы, қозғалыс бағыты, қарсы бұрышы, із жазығы, яғни іздің қалған жері, жұмыс бұрышының бисектрисасы, жұмыс бұрышы және де жұмыс қырлары. Іздердің жолда пайда болуы механизмі қарсы бұрыштың өзгеруіне байланысты. Жолдардың ені мен олардың арасындағы қашықтық өзгереді. Бұл жерде суретте көрсетілгендей, жолдар, яғни 90 градуста жүреді, 65%-да көрсетілген және де 125 градуста өзгергендігі туралы көрінеді. Фронтальды бұрыш дегеніміз не? Фронтальды бұрыш кеңістікті, оның қозғалысына қарайтын құралдың байланыс бөлігінің жазықтығы мен із жазықтығы арасында орналасқан. Ол құралдың көлбеуін сипаттайды. Егер құралдың байланыс бөлігі өткір болса, онда фронтальды көмір 90%-дан аз болса, із негізінен із қабылдайтын материалдың тығыздалуына және ішінара оның қырынуына байланысты пайда болады. Фронтальды бұрыштың 90% немесе одан да көп ұлғаюымен із әдетте материалды қырып тастау нәтижесінде пайда болады. Ал шамамен 135 градустан бастап шабу пышағы әсерінен кесу нәтижесінде пайда болады. Алдыңғы бұрыштың өзгеруін мен құралдың доғал дөңгелек жұмыс бөлігінде із қалыптастыруға тікелей қатысатын байланыс аймақтары өзгереді. Бұрыштың осы мәні кезінде құралдың жұмыс бөлігінің бір байланыс аймағына жататын рельф бөліктері, ал басқасында басқа аймақ орналасқан бөліктер із қабылдайтын бетімен жанасады. Бұл суретке анықтап назар аударатын болсақ, ізде көрсетілген жолдардың саны және олардың арасындағы бос орындар бейнеленген. Яғни бұл жерде жолдар саны 6-ға тең және олардың арасындағы бос орындар саны 5-ке тең. Фотосуреттердің немесе іздердің оптикалық кескіндерінің үйлесімі салыстырылатын іздердің сәйкес келетінін немесе сәйкес келмейтінін анықтауға мүмкіндік береді. Бұл сәйкестіктер мен айырмашылықтарды білдіреді. Статикалық іздер бір-біріне перпендикуляр орналасқан із қалдырушы объектінің, яғни бұзу құралының және із қабылдайтын заттың салыстырмалы тыныштық жағдайында пайда болады. Статикалық із қалыптастыру механизмі суретке назар аударсақ, бірінші қашау қалақтары ауданында кескі шетінің оң жағында жеке белгі сипатталады. Екінші суретті қарасақ, із байланысы кезінде құралдың жеке белгілерін жеткілікті түрде көрсетеміз. Статикалық іздер негізінен қысым немесе соққы кезінде пайда болады. Күш із қабылдау бетінде перпендикуляр бағытталған. Іздің пайда болу жағдайына байланысты бұзу құралдарының іздері бізде көлемді, үстірт, қабатталу, қабатын алу болып табылады. Металл бөгеттерге термиялық әсер етудің әдістері.
Суретке назар аударсақ, портативті газбен дәнекерлеу машинасы көрсетілген. Мән беріп қарассақ, бұл жерде портативті газбен дәнекерлеу машинасының оттығы, оттегі бар баллоны, баллондардың бекітуге арналған тұғыры, манометрлері бар, қысымды реттейтін редукторлар, жанғышты газы бар баллондар және шланглар бейнеленген. Суретте электрлі доғалы кесуге арналған инверторлық аппарат. Бұл жерде бірінші белгі электрод, екінші электр ұстағыш, үшінші жерлендіру клеммасы, төртінші электрлі трансформаторы, бесінші электр кабельдері көрсетілген. Бұл жерде плазмалық кесу машинасының құрылысы жазылған. Электр кабелін жерлендіру клеммасы, екінші қуат көзі, үшінші қосқыш жең, төртінші оттық. Металды кесу өзі болат маркасы газ кескішпен жасалған. Бірінші суретте алдыңғы беті, екінші суретте артқы беті, үшінші суретте шеткі беті фотоға түсірілген. Металды электр доғалы кесу аппаратынан пайда болған істер суретте көрсетілген. Бірінші суретте алдыңғы беті, екінші суретте артқы беті, үшінші суретке шеткі беті. Бұл жерде плазмалық кесу машинасымен кесу өзі бейнеленген. Бірінші суретте алдыңғы беті, екінші суретте артқы беті, үшінші суретке шеткі беті көрсетілген. Суретте гидравликалық құрал көрсетілген. Сонымен қатар гидравликалық құрал бұл бөгеттерді бұзу үшін арналған. Гидравликалық аралас қайшының суретте бірінші бөлігінде пышақтар, екінші шанышқы, үшінші сорғы тұтқасы, төртінші қол сорғысы, бесінші корпус гидроблогы көрсетілген. Бұл суретке қарайтын болсақ, гидравликалық домкрат көрсетілген. Бөліктеріне келетін болсақ, бірінші төртінші бөлігі тіректері, екінші ұзыннан орналасқан бізде сабақ, шток деп аталады, үшіншісі корпусы. Гидравликалық домкраттың жұмыс бөлігінің беті суретте көрсетілгендей формалы болып келеді. Келесі суретке келетін болсақ, гидравликалық қолмен аралас қайшымен жасалған металл табақты кесу өзі көрсетілген. Жоғарғы суретте шеткі жағының суреті, төменгі суретінде бөгеттің жоғарғы беті бейнеленген. Суретке назар аударыңыздар. Бұзу құралдарының іздерін бекіту. Бұзу құралдарының іздерін бекітудің негізгі әдістері. Бірінші, оқиға орнынан қарап тексеру хаттамасында іздерді сипаттау, суретке түсіру, көлемді іздерден құймалар пластилиннің полимерлік материалдарының майкрасл, силикон, сильмарк, пастака көмегімен жасалады. Сырғудың таяз іздерін металға қаттағашқа 21.1 бөлігін миллиметр терең емес дактилоскопиялық пленканың көмегімен қазып алуға болады. Бұзу құралдары мен құрал сайман іздерінің трассологиялық зерттеудің диагностикалық мақсаты. Оқиғаның жекелеген мән-жайларының іздері бойынша бұзу тетігін анықтау. Бұзу тетігінің сипаты, екінші кедергінің қалай бұзылғаны, құралдың қай жағынан, қандай бағытқа әсер еткені, үшінші бұзу уақыты, төртінші қылмыскер жағдаймен тұрған орнымен және де сипатымен тосқауыл құрылғысымен құлыптау құрылғысымен таныспа, бесінші бұзуға қатысушылардың санын анықтаймыз, алтыншы іздері бойынша бұзу жасалған адамның кейбір белгілерін анықтау бойы, жынысы, жасы, дене күші, кәсіби дағдылары, функционалдық ерекшеліктерін
айтуға болады. Сындыру құрал саймандарының іздеріне зерттеу жүргізу әдістемесінің ерекшеліктері. Зақымдау құралдарының іздерін зерттеу, әдетте, іс манжаларын және криминалистке ұсынылған материалдарды зерттеуден басталады. Сонымен қатар тергеушіге қызығушылық тудыратын сұрақтар анықталып, зерделеуге ұсынылған объектілер мен қаулыда көрсетілген объектілер арасында сәйкестігі анықталады. Әдетте зерттеуге оқиға орнын қарап тексеру барысында алынған объектілер, іздердің көшірмелері және олардың фотосуреттері. Сондай-ақ тексерілетін сындыру құралы қарастырылады. Қылмыстың мән-жайымен танысып, криминалист зерттеудің қорытындыларын негіздеу үшін кейбір жағдайларда қажетті іздерді қалыптастырудың шарттары туралы ақпарат алады. Атап айтқанда, маңызды деректер жыл мезгілінде ауа райы, іс қабылдаушы объектісінің мән-жайы, ылғалды, құрғақ, бөтен бөлшектермен жабылған. Егер мысалы, ағашта із қалдырылған болса, бұл деректер криминалистке ағаштың ылғалдануы немесе кептірілуі мүмкін өзгерістерді бағалауға мүмкіндік береді. Осылайша, егер де ағаш ылданған жағдайда ол ісініп, ондағы із үстіндегі кішкентай дестер қалпына келіп тегістеледі. Із қалдырушы құрал сайманды қолданудан қалдырылған құрал іздің белгілерімен сәйкес келмеуі мүмкін. Криминалист маман зерттеуге келіп түскен құрал сайман туралы толық ақпаратпен хабардар болуы қажет. Оның табылған орны, сақталған жері, қолайсыз жерде сақталу болса, үстіңгі бөлігінің рельфінде кішігірім өзгертулерді анықтау қажет. Егер өнеркәсіптік мақсаттағы объектілер зерттелсе, онда ол тәркіленген тұлғаның кәсібі туралы сұрап білуі керек. Ол оның мүмкіндігі мен өзгеруінің дәрежесін айқындауға мүмкіндік береді. Зерттеу объектілерін зерттеуге кірісер алдында біріншіден іздерді қарауды талап етеді. Осыдан назарға іс тасымалдаушы материал түрі, қаттылық дәрежесі, біртектілігі, бетінің табиғаты және тағы да басқалар. Іздің түрі, оның қалыптасу шарттары мен механизмі ескеріледі. Іздің түбі тиянақты қарап тексеріледі. Онда із қалыптастырған құрал сайман бөлігінің бар жоқтығы, тотығулар және тағы да басқалар. Ал егерде із тасымалдаушы объект бояумен боялған болса, және із түбіне ондай орын болмаған жағдайда, онда құрал сайманнан табылу мүмкін. Ізде орналасқан бөгде заттарды бірден алып тастау ұсынылмайды. Себебі егжей-тегжейлі және салыстырмалы зерттеу барысында өзінің формасы мен орналасына қарай тексеріліп отырған құрал сайманмен байланысы анықталу мүмкін. Қажет болған жағдайда ол бөліктер суретке түсілгеннен кейін трассологиялық бөлігінде зерттеу үшін физикалық, химиялық және өзге де зерттеулерге ұшырауы мүмкін. Тексерілетін құрал саймандары қарап тексеру оның түрін, дайындау тәсілі мен мақсатын, үстіңгі қабатының сипаттамасын, ізде қалуы мүмкін заттардың ерекшеліктері анықталудан тұрады. Құралдың жұмыс бөлігі, мысалға кесек, бұрауыш, қашау, соңғы өзгерістердің өзгеру белгілерін қайрау, зақымдау, сондай-ақ бөгде заттардың бар жоғын анықтау барынша мұқият зерттеледі. Қажет болған жағдайда арнайы зерттеулердің нәтижесінде осы заттар із тасымалдауыш материалмен біртекті болып табылатын анықтайды. Бізде сонымен қатар алдын ала зерттеу, салыстырмалы зерттеу, зерттеу нәтижелерін бағалау және зерттеу материалдарын рәсімдеу және де зерттеу материалдарын рәсімдеу болып бөлінеді. Соңында зерттеу нәтижесінде қорытынды құрастырылады, яғни маманға қойылған сұрақтарға жауап беріледі. Қорытынды және де аяғында әдебиеттер тізілімі көрсетіледі. Идентификациялық міндеттер не? Құралдар мен құралдардың топтық тиістілігінің іздері бойынша анықтаймыз. Екінші, оларды қалдырған құралдар мен құралдардың іздері бойынша сәйкестендіреміз. Үшінші, бүтінді бөліктерге бөлу. Олар әсер еткен құралдар мен құралдардың немесе объектілердің бөліктерін жатқызуға болады.
Осымен слайдымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.